Жалғастырамыз. Ерханат, кезек сенде. Рахмет. Ассаламу алейкум. Барша қазақстандықтар үшін ең маңызды ақпараттар легімен таныстырамыз. Қазір көретіндеріңіз. Әлемді жалмаған коронавирус Қазақстанға ертеңнен бастап келуі мүмкін. Плюс-минус одна неделя туда. Бекшин Мырза қорқынышты мәлімдемені неге сүйеніп айтып отыр? Біздің елде енді қандай шектеулер жасалады? Мұнай бағасының құлдырауы үлкен дағдарыстың басы ғана ма? Случай, если цена на нефть будет ниже 25 долларов, данная стоимость, то есть данные платежи будут равны нулю. Қазақстандықтардың өмірі енді қалай өзгереді? Соққы кімге тиеді? Шетелдік валютаны сатып алу операцияларын шектеу салынсын. Теңге құнының төмендеуі рекордқа жетті. Кәнігі мықты экономистер енді не болады дейді? Больная цена. Доллар 500 теңгеге дейін көтерілуі мүмкін бе? Мы обязаны все это сделать. Қоғам белсендісі Әлия Садырбаева парламент мәжілісі төрағасының орынбасары Владимир Башконы сотқа берді. Сауапсызмы генеральным прокурор. Белсенді депутаттың халыққа қаратып айтқан сөз үшін жет айда нешінші рет сотқа беріп отыр. Қазақстанның бас санитары Жандарбек Бекшин коронавирус Қазақстанға бүгін ертен келуі мүмкін дейді. Бас санитар өзінің осындай болжаммен бөлісті. Бұл материалымыз қазір эфирге әзірленіп жатыр. Бекшин қандай дүниеге сүйеніп болжам жасағанын сәл кейінірек толығымен айтып береміз. Мұнай бағасының құлдырап, теңгенің құнсыздануы Қазақстан үшін оңай тимейтін сияқты. Әлемдік нарықтағы өзгерістің алғашқы күнінде біздің үкімет бюджеттің 300 миллиард теңге жуық шығынын қысқартамыз деп мәлімдеді. Министрлер тіпті ұлттық қордан ақша алуымыз мүмкін деп ағынан жарылды. Ал мыңдаған зейнеткер мен көпбалалы аналарды мемлекеттен берілетін әлеуметтік төлемдер мәселесі алаңдататыны белгілі. Қазіргі таңда 4 миллионнан астам адамға 3 триллион 400 миллиард теңге көлемінде зейнетақы, жәрдемақысында әлеуметтік көмектер қарастырылған. Бұған денсаулық сақтау және білім беру салаларына бөлінетін қаржыны қоссаңыз, жылдық бюджеттің жартысына тең болады екен. Алайда үкімет өкілдері бюджетті оңтайландыру кезінде керісінше бұл салаларға қосымша қаражат бөлінеді деп отыр. Барлық әлеуметтік міндеттердің толық орындалуы қамтамасыз етіледі. Бұдан басқа инфляцияның коридорының қайта қарастырылуын ескере отырып, пенсия жәрдемақы және атаулы әлеуметтік көмектерді индексациялау үшін шаралар қабылданады. Индексациялаудан кейін зейнетақы мен жәрдемақылардың қанша пайызға өсетіні әзірге белгісіз. Үкімет өкілдері бюджетке енгізілетін өзгертулерді сәуірде дайындауы тиіс. Ал премьер-министр ұлттық компаниялардың шетелдік валютаға байланысты операцияларына шектеу қойды. Ағымдағы міндеттемелерге қатысы жоқ, шетелдік валютаны сатып алу операцияларын жүргізуге шектеу салынсын. Басым емес инвестициялық жобаларын іске асыру мерзімдерін кейінге ауыстырып, бюджет шығыстарын басымдықтарын қайта қарауға қажет. Қысқаратын шығыстар 300 миллиард теңге мөлшерінде. Үкімет өкілдері бұл сома бюджет тапшылығын толық жабалмаса, қосымша қаржыны қайдан алатынын да жасырмады. Нынешний сценарий, который мы разрабатывали. Осы жағдайға байланысты біз қарастырып жатқан сценарийде ұлттық қордан қаражат алу қарастырылмаған. Алайда жағымсыз сценарий болған кезде ұлттық қордан аздаған қосымша қаржы алуға мүмкіндігіміз бар. Қазір қорда 27 триллион теңге жиналған. Жыл сайын 2 триллион 700 миллиард теңгеден алып отырғанның өзінде бұл үлкен сома. Дәленов Мырза айтқан жағымсыз сценарий қандай жағдайда болуы мүмкін. Қаржы министрінің орынбасары мұнай бағасы бүгінгіден ары қарай 10 доллар арзандаса қазынаға түсім түспей қалады деді. Если цена на нефть будет ниже 25 долларов, данная стоимость, то есть данные платежи будут равны нулю. Әлем елдері дүрлігіп жатса, ақш президенті Дональд Трамп тұтынушыларға жақсы болды, бензин бағасы арзандайды деп жазыпты. Алайда бұл алгоритм барлық елге қатысты емес сияқты. Бізде қажетті мұнай мен мұнай өңдеу зауыттарын қазір қамтамасыз етіп отырмыз. Мен жаңа айттым осы жерде әріптестеріңізге, бізде жанар жағармайдың бағасын нарық қалыптастырады, ұсыныс пен сұраныс. Мұнай бағасының құлдырауы ОПЕК елдерінің Ресей мен Иранды тұралатуға бағытталған уақытша шешімі ме, әлде ұзақ мерзімдік дағдарыстың бастауы ма? Ол жағын ешкім болжай алмайды. Ал Ресей энергетика министрі болса, көмірсудек бағасының бұрынғы деңгейіне қайта оралуы үшін шайдай уақыт керектігін айтып отыр. Бақтымыр Әлібай, Дидар Елеуов,
информбюро Нурсултан. Мұнай бағасының төмендеуі адами фактор екен әлем жұрты түсінгенде. Өйткені Венада өткен АПЕК отырысында көбел мұнай өндіруді азайтайық дегенге Ресей көнбей қойды. Керісінше, 1 сәуірден бастап олар өндірісті ұлғайтпақшы. Ал Ресейдің мұнысына наразы Сауд Арабиясы оған қарсы жауап ретінде мұнай өндірісін одан да көбейтіп бағаны тіптен түсіріп жіберді. Бұл қадам әлемдік нарықта үлкен дүрбелең туғызып жатыр. Әлем назар ауған экономикадағы дүрбелеңге басты себепкер үш ел. АқШ, Ресей және Сауд Арабиясы. Алғашқы екі алпауыт бұрыннан бір-біріне қырын қарайды. Ал Сауд Арабиясы күніне 10 миллион баррельді өндіретін мұнай ел. Венада өткен ОПЕК отырысында Сауд Арабиясы қара алтын өндіруді 1,5 миллион баррельге азайтуды ұсынған. Себебі коронавирусқа байланысты мұнайға деген сұраныс төмендеген. Ал 1,5 миллион баррельдің 30% Ресей үлесіне тиеді. Ал негізгі табысы көмірсутекке тәуелді Ресей, АқШ пен Саудия шартына көнгісі келмеді. Артынша әлемдік биржада бренд маркалы мұнайдың бір баррелі 32 долларға бірақ құлдырады. Сауд Арабиясы қара алтын бағасын одан төмен бағада сата аламыз деп қыр көрсетіп жатыр. Ал Ресей рублі мен Қазақстан теңгесі АқШ долларына шаққанда біршама құнсызданды. Мұнай нарығында өзін көрсеткісі келген Ресейдің шалт қимылы әлем экономикасына салқынын тигізуде. Ал Ресей сарапшылары мұндай қадамға Мәскеу АқШ пен Сауд Арабиясын төзімділікке сынап алу үшін барды деген уәж айтып жатыр. Себебі АқШ өзінің сланц мұнайын шығынсыз өндіру үшін баға 40-50 доллар болуы тиімді. Егер одан арзандаса, ірі мұнай өндіруші компаниялар шығынға батып, Техаста банкроттық ахуал орнайды екен. Сондықтан мұнайдың ұзақ мерзімге арзан бағада тұруы АқШ үшін өте тиімсіз. Ал ОПЕК отырысында өктемді көрсеткен Арабия ұзақ уақыт көмірсутекті арзан бағада сата алмайды дейді сарапшылар. Сауд Арабиясының бастамасын Біріккен Әмірліктер мен өзге араб мемлекеттері қолдауы мүмкін, бірақ сәуір-мамыр айларында мұнайға сұраныс азайып, өндірілген қара алтын мөлшерден асса, бұл елдер амалсыз өндірісті шектеуге көшеді екен. Себебі сарапшылар пікірінше, коронавирус зардаптарын мұнай өндірушілер жете түсінбей отыр. Келісілген мөлшерден артық өндірілген мұнайды сатып алушылар азайып, оларды сақтайтын орында таусылады деп болжайды мамандар. Ал тәулігіне 1 миллион 800 мың баррельдей мұнай өндіретін Қазақстан өткен жылы ОПЕК-тің өндірісті шектеу бастамасын қолдаған. Ол келісім 2026 жылдың 1 сәуіріне дейін күшінде. Бірақ баррель бағасы құлдырап, теңге құнсыздануы Қазақстан үшінде ауыр соққы. Ресейде, Қазақстанда бюджетті мұнайдың баррелі 40 доллар деген пессимистік болжаммен дайындаған. Ресей мұнай қанша құлдыраса да 10 жылға жетер қорымыз бар дейді. Ал Қазақстан алыптардың мұндай айқасына дайын емес еді. Жарас Ниязбек, информбюро, Алматы. Республикалық бюджет шығымдары қысқартылып жатқан кезде алғашқы құны 2 миллиард долларға жуық болған Астана ЛРТ жобасының болашағы не болатыны түсініксіз. Жеңіл рельсті көлік жобасы Нұрсұлтан қаласының әкімдігіне тиесілі. Республикалық бюджет секвестрі туралы айтқан министрлер мәселені қала әкімдігі шешет дегенге келтірді. Ал есеп комитетінің Астана ЛРТ жобасына қатысты кеңесі үкіметке келіп түскен, қазір қарауда жатыр. Құрылысы бірнеше жыл қатарынан тоқтап тұрған көлік жолына қатысты былтыр президент тапсырмасымен жұмысты жеделдету және Астана ЛРТ мен байланысты істі тергеу басталған. Бұған дейін есеп комитеті Нұрсұлтандағы жеңіл рельсті көлік жобасы өзін өзі ақтамайды деген еді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің екінші департаменті құрылысты салу барысында 5,7 миллиард теңге жымқырылғанын анықтаған. Осы бойынша 10-нан астам адамның жауапкершілігі тексеріліп, бірнеше адамға іздеу жарияланған еді. Қазір дұрыс шешім қабылданады. Бұл жобаны жүзеге асырғанда тиімді жағы бар. Сәйкесінше кері жақтары да бар. Әсіресе қазіргі жағдайға байланысты бәрін саралап талқылаймыз. Айтуға ауыз бармайды, бірақ мыңдаған адамның өмірін қиған коронавирус Қазақстанға да келуі мүмкін. Бүгін бас санитар дәрігер Жандарбек Бекшин осылай деді. Ғалымдардың математикалық моделіне сенсек, қауіпті індет біздің елде тіпті бүгінде тіркелуі ықтимал екен. По нашему прогнозу, где-то вот с 11-16 у нас должен быть все же наконец-то вот появиться коронавирус в стране. Но это прогноз. Вот, это прогноз. Плюс-минус одна неделя туда.
Бекшин Мырза, бұл болжам шындыққа айналмас үшін барымыз саламыз деп отыр. Сөйте тұра, халық көп жиналатын спорттық және мәдени шараларға ешқандай шектеу қойылмайтынын айтты. Өйткені санитарлық дәрігерлер мұндай жиындардан бас тартуға кеңес бергенмен, бұл кеңес бойынша әрбір мекеме өздері шешім қабылдайды екен. Есесіне үкімет шетелдік жұмыс күштеріне қатысты нақты қадам жасап жатқан көрінеді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов коронавирустың алдын алу мақсатында Қазақстанда жұмыс істеуге рұқсат сұраған 1500 шетелдік азаматтың өтінішін қабылдамай тастадық деп отыр. Тіпті вирус шықпай тұрғанда ел аумағында келіп жұмыс істеп жатқандарға қатысты да шектеулер енгізіпті. Және де жаңа 7000-ден астам жұмыс істеп жүрген азаматтарды жұмыс берушілермен егер де олар рұқсатының мерзімі өткен жоқ, бірақ шетелге өзіне үйіне шығып қайтып келем десе, қайтып елге кіре алмайтын болады. Сондай талаптар қойылды. Ал әлемде коронавирус дертін жұқтырғандар саны 115 мыңнан асып, таралу аумағы 115 елге жетті. Қауіпті вирустан көз жұмғандар саны 4087 адам болды. Қытайдан кейін қайтыс болғандар саны ең көп тіркелген ел Италия. Мұнда COVID-19 вирусын 9 мыңнан астам адам жұқтырып, оның 463-і көз жұмды. Қазір Италия елі түгелдей карантинде. Барлық мәдени спорттық шаралар тоқтап, халық үйден шықпай отыр. Мектептер жабық, оқу орындарында сабақ тоқтаған, жиын той өтпейді. Жерлеу рәсімдеріне адам көп жиналуға тыйым салынды. Үкімет азаматтардың ел ішінде жүріп тұруына да қатаң шектеу қойды. Дүкенде кезекте тұрғандар бір-бірімен 1 метр алыс тұрып амандасуы тиіс. Италияның вируспен күресу тәсілдері қайғылы жағдайларға да соқтырып жатыр. 25 түрмеде туыстарымен кездесуге тыйым салынған жаза өтеушілер ереуілдетіп, бірнеше адам қайтыс болған. Ал қаңтар айында коронавирус жұқтырудың алғашқы дерегі анықталған Біріккен Араб Әмірліктеріндегі вирус жұқтырғандар саны 59-ға жетті. Күні кеше тағы бір ресейлік азаматтан коронавирус дерті анықталды. Қазір бұл елдің көптеген сауда орындарының кіре берісіне қолдағы бактерияны залалсыздандыратын сұйықтығы бар арнайы құрылғылар орнатылған. Әлемнің ең бай мемлекеттерінің бірі саналатын елде коронавирусқа қарсы сақтық шаралары қалай жүзеге асырылып жатыр? Толығырақ Дубайдан оралған әріптесім Ирина Советжанқызының материалында. Араб елінің денсаулық сақтау министрлігі соңғы жаңа деректер бұрын осы диагноз қойылған адамдардың айналасындағы азаматтарды жіті тексеру кезінде анықталған мәлімдеді. Айта кету керек, наурыз айының басында бұл елде екі ресейлік азаматтың коронавирус жұқтырғаны, олардың елдегі веложарысқа келген спортшылар екені белгілі болды. Ел билігі спортшылар тоқтаған қонақ үйді тұтастай жауып тастап, елдегі барлық қоғамдық орындардағы сақтық шараларын күшейткен. Біздің ел билігі бұл вирустан қорғану дайындығын ерте бастап кетті. Тексеру пункттері күшейтілген режимде аса үлкен сақтықпен жұмыс істеп жатыр. Бұл вирусқа аса бір қорқынышпен қарап, тым дүрлігудің қажеті жоқ. Бастысы сақтық шараларын күшейтіп қана қоймай, әр адам сақтанып жүрген абзал. Ал араб ғалымдары сақтық шарасын күшейту мақсатында жаңа дезинфекциялық өнімдерге ерекше мән беруде. Бұл өнімнің 1 граммдық таблеткасының өзін 1 литр суға ерітсе вирусты өлтіреді. Таблетканы 1 литр емес 2 литр, одан да үлкен суға ерітсе күшін сақтайды. Біріккен Араб Әмірліктерінің көп демалыс орындарында қазір туристер бұрынғы қарағанда азайған, бірақ қауіпсіздік шаралары өте жоғары деңгейде сақталып отыр. Барлық сауда орындары, демалыс орындарының кіреберісінде арнайы қолды бактериялардан залалсыздандыратын қондырғылар орнатылған. Сондай ақ барлық мектептер мен оқу орындары бір айға жабылыпты. Коронавирусқа қатысты шынайы ақпараттардан бөлек жалған қауесеттерде тарап жатыр. Бұл вирус кейбіреулер айтып жүргендей ұлтқа, дінге қарамайды. Тағы бір нәрсе анық. Вирус мутацияға ұшырауда. Қытайдың өзінде вирус басқа мутацияға ұшырап жатыр. Бір болжам бойынша бұл вирус Қытайдан емес, одан бұрын басқа жерде пайда болған секілді. Біз қазір соның негізгі пайда болған жерінде анықтаймыз. Ғалымдар вирусты зерттеуге қатысты кезеген ақпаратқа мән беріп отыр, өйткені оның емін табу үшін шыққан жері мен түпкі себебін анықтау өте маңызды дейді. Ирина Советжан, Зірната Бұлхайыров, Информ Бюро, Дубай. Бас санитар айтқанда, инфекция тіркелген елдердің ортасында қалған Қазақстан коронавирусқа қарсы күреске қаншалықты дайын? Вирус тіркелген жағдайда қолға алынуы мүмкін денсаулық сақтау министрінің Б жоспары қандай? Үкімет елді дүрліктірмеу жағын ойлады ма? Мамандар коронавирустан сақтанудың нақты қандай жоспарын ұсынады? Толық ақпарат бейсенбі сағат 21:00-де сөздің шыны керек жобасында.
халыққа жағдай жасаған мемлекетке тізерлеп тұрып алғыс айту керек деген Владимир Башконың үстінен қарағандылық қоғам белсендісі сотқа арыз түсірді. Мәжіліс төрағасының орынбасары мұндай сөзді атаулы әлеуметтік көмекке байланысты шыққан қарбалас кезінде айтқан еді. Жет айдың ішінде түсірген бұл осымен екінші арызым. Бірінші рет сотқа жолдадым, кейін прокуратураға жеке арыз ретінде түсірдім. Владимир Башко ресми өкіл ретінде бұндай сөз айтпауы керек. Халық алдында кешірім сұрасын. Қоғам белсендісі Әлия Садырбаева Владимир Башконы 3 жылдың ішінде халыққа көрсетілген әлеуметтік көмек 17 есе өскен, тек осы үшін ғана мемлекетке тізерлеп алғыс айту керек деген сөз үшін сотқа берген. Садырбаева бас прокуратурадан Владимир Башконы қылмыстық жауапкершілікке тартып, депутаттық мандатын айыруды сұрап отыр. Арыздың тіркелгенін Нұрсұлтандағы Есіл аудандық соты да растады, бірақ тергелу үшін шағым бас прокуратураға жіберілген екен. Ал Владимир Башконың өзінен осы мәселеге байланысты жауап алу мүмкін болмады. Осыдан 7 ай бұрын айтылған сөз үшін Башко тілшілерге айтарымды айттын деп қысқа ғана жауап берген еді. Ақмола облысы Есіл ауылдық округінің әкімі қызметтік көлікті мас күйінде басқарды деген видео қызу талқыға түсіп жатыр. Бейнеде қауіпсіздік белбеуін тақпаған ауыл басшысы азаматтың сұрағына дұрыс жауап бере алмай өзін жайсыз сезініп тұрғаны байқалады. Жоқ, қалай шығып алған жоқсыз? Ха? Шыпсыз ғой, массыз ғой. Сіз вообще халық не істеп жатқанын біліп отырсыз ба? Бүгін уже бүкіл халық жиналып, ақша жиналып жұмыс істеп жатсыз, шығып алғансыз. Неге басқармайсыз осыны? Жақсы аудандық әкімдігі мамандарының айтуынша, Әбдурашид Ысқақов 10 жылдан бері әкім болып келген екен. Сондай қауылды басқарып отырған азамат ішімдік ішпегенін айтқан. Видеоға түсірілген кезде іс сапардан ұзақ жол жүріп, қатты шаршағаннан әрі қант диабетімен ауыратындықтан өзін жайсыз сезінген. Шулы бейне жазбадан кейін Әбдурашид Ысқақов ауруханаға түсіп қалыпты. Ал аудандық бөлім басшылары қызметтік тексерістің басталғанын айтады. Тікелей эфирде информбюро. Алматы облысында ойнап жүрген 7 жастағы қыз баланы ұрлап әкеткен күдікті ұсталды. Қазір 30 жастағы адамның үстінен жас баланы зорлау фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің ресми мәліметі бойынша кішкентай қызды азамат шертулік апарған. Нақты азғындық әрекетінің жасалған жасалмағаны арнайы сараптама барысында анықталады. Күдіктінің қылмыскер екені расталса, 20 жылдан өмір бойына бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жоғалып кеткен қызды табу үшін жедел тергеу тобы құрылды. Іздестіру шаралары барысында арада 2 сағаттан кейін сол ауылдың шаруашылық үйжайлардың бірінің жертөлесінде жоғалған қыз табылған. Сол жерде сондай-ақ 1990 жылы туылған күдікті ер адам ұсталды. Бұл факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 120 бабы 4 бөлігі бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Қызылордада аялдамада тұрған адамдарды қағып, үш бірдей оқушы қайтыс болған жол көлік оқиғасына қатысты сот ісі басталды. Сұмдық апат осыдан 5 ай бұрын болған еді. Жантұрыш көлік жағдайдан тағы бір ересек азамат қаза тапты. Бүгін сотқа келген жәбірленушілер 5 ай бұрын болған жол көлік оқиғасынан әлі де естерін жия қоймаған. Сол оқиғадан бірі балаларынан, бірі жақындарынан бір сәтте әліп қалған еді. Жәбірленуші ержігіт Пернебаевтың да осы апат кезінде қос перзенті қаза болған. Қапыда қайғы жұтқан әке сүйте тұра айыпталушыдан моральдық не материалдық шығын талап етпепті. Тек бүгін басталған сот соңына дейін әділ өтсе екен дейді. Қатаң жаза тағайындауын талап етемін. Басқа адамдарға сабақ болсын. Ал сотталушы 21 жастағы студент көшеде келе жатқан автомобильмен соғылып, аялдамада тұрған бірнеше тұрғынды жапырып кеткенде осы студент тізгіндеген көлік. Күдіктінің қорғаушылары сот барысында осы оқиғаға екінші көліктің де қатысы бар екенін айтты. Және тергеу кезінде екі көліктің соқтығысына мән берілмеген дегенді айтады. Екі машинаны көрсең, екі машина тұмсық соғылған. Былай соғылған міне, былай соғылған. Міне. Мұна соғылғаннан кейін, мұна машина былай неге кетпейді, мұна былай кетеді. Осы анықтау керек. Осылайша қайта сараптама тағайындалсын деген өтінішке жәбірленушілердің бәрі бірдей келіспеді. Қарашада Қызылордадағы Назарбаев көшесінде жас жігіт мінген көлік аялдамадағы бірнеше адамды басып кеткен. Оқиға кезінде қайтыс болған үш баланың екеуі 5-ші сыныпта, бірі 3-ші сынып оқиды. Және аялдамада автобус күтіп тұрған 55 жастағы тағы бір адам бақилық болған еді.
Абай Нуржанов, Рахымжан Сқақов, Информ бюро, Қызылорда облысы. Бүгінгі ақпараттар легі осындай. Олмен өздеріңіз таныстырған әріптесім Ирина Евгеньева және Ерғанат Көбжасар. Көбжасайық, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Ерғанат, ты, кстати, видел выступление?